Түркістан облысы Кентау қаласына қарасты Шорнақ ауылдық округінде болған оқыс оқиғаға байланысты ел ішінде өсек аяң басылмай тұр. Бір жас жігіт ауруханада жан тапсырыпты. Бір қарияны жастар соққыға жығып кетіпті. Ауылда ұлттық ұланның 200 жауынгері бар екен деген қауесет желді есіп тұр. Осыған байланысты Тұран Түркістан телеарнасын түсіру тобы Шорнаққа бет алдық. Қос мезгілмен Шорнаққа кіреберісте блок бекеттерде полиция мен жедел жәрдем қызметкерлері ауылға кіріп шыққандарды тепловизормен тексеріп тұр. Ауыл ақсақалы бұл қауесеттерді жоққа шығарды. Жолда көрген шығарсыздар, үлкен мешіт бар. Тілеп мешіті. Сунақ ата мешіті. Сол мешітте жиналып, 11 адамнан комиссия құрылған. Сол комиссия осындай мәселені ушықтырмай, әлгі сыртқа жария қылмай, өзара осы келісімменен басқа шешу жөнінен комиссия бар. Олар жақсы, өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Ояқтың ақсақалдар бар. Қазақ ұлтынан ақсақалдар, өзбек ұлтынан ақсақалдар, сол бәрі келісіменен істеп жүрген нәрсе, бұл мәселе соған жетпей, айтайын дегенім келесі жыл тарап кетті де. Мына Қостанайда Қарабатыр деген ауыл бар, үлкен ауыл. Сіздер қазір 13 мыңға жақындап қалдыңыз. Иә, шөр ауыл. 13 мың болғаннан кейін сіздердегі полицияның құрамы екі адам емес, 4-5 адам болу дұрыс, керек. Дұрыс, одан кейін өздерінің машинасы болу керек, опорный пункті болу керек. Сол осының барлығы. Сосын одан кейін барып, жаңағы үлкен жерде, жаңағы Қарабатыр ауылында амон бар. Жастар атпен жүріп, кешкі мезгілде күзетті. Бұндай мәселе біздерде де болған. Кеше серде отырғанда ақсақалдардың біреуі айтып, жаңағы органның адамдарына айтып, соны құлақ. Ол кезде әлі совет үкіметі кезеді. Ол кезде де ұрлық болып жатты ғой. Сонда действительно где-то 4-5 адамдан әр күні дежурство түнгі осындай болады ау деген жерлерге сол дежурство қойып ұрлық тыйылған. Осындай тәртіпсіздік тыйылған. Келіп мына ескі зданиясы, мына ауылдық совет дейміз ғой ол кезде, сол ауылдық советке келіп сол күн кешкі заданиясын алып барлығы сондай айланып жүретін. Ол мәселені көріп ақылдасып онда қолға алуымыз керек. Мына қазіргі енді карантин жағдайында мына Кена деген ойынхана бар екен сіздерде, сосын Мұрат дегеннің дүкені бар екен, солар түнгі 11-ден кейін де жасырын жұмыс жасайды екен. Соны сіздер анықтап айыппұл жасап көрдіңіздер ме? Мен қазір сізден естіп тұрмын, Кена Мұрат қайсы екенінді қазір білмей тұрмын. Кена деген ол бөлек өзі, Кена деген ойынхана. Мұрат деген кісі үйінде сатады екен. Білмедім, оны естімедім. Как раз сол Мұраттың қасында төбелесіп болған екен. Естімедім оны. Ал енді сондай жағдайда, мысалы карантин жағдайында қадағалау керек қой соның барлығын. Иә. Ол әні жалғыз учаскеге қайда барады? Дұрыс, дұрыс айтасыз. Жаңа учасковыйлар болу керек дегеніңізде дұрыс. Оны қай күні сол органның арасында мына әкімімізді айтты. Ең болмаса әр үш не бар ғой, үш елді мекен. Мысалы Шорнақ ауылында. Шорнақ. Аша. Аша. Үш елді мекені бар. Әрқайсысының ең болмаса біреу-біреудің, бізде қазір екі ақ не бар. Иә. Соны Кентаудың несі шешеміз деп кеткен. Действительно әйтеуір тәртіп болған жақсы ғой, тәртіп. Қазір ең главный тәртіп. Тәртіп болса Құдай қаласа бәрі бола береді. Орталықта Айтжанов мектебі мен интернатқа орналасқан жүздеген жауынгерлер ел тыныштығын күзетуде. Полиция бекетінде топқа түсіп кетіп соққыға жығылған Нұрлан Құралбаев қызметін атқаруда. Қос мезгіл, Аша, Шорнақ, Жолайырғы деген 4 ауылдан тұратын 13 мың тұрғынға екі полицияның әлеуеті ешқандай да жетпейді. Қазір екіншісі еңбек демалысында, астарында қызмет машинасы да жоқ. Түнгі мезгілде жасырын жұмыс істейтін дүкендер мен дәмханаларды тексеруге де мүмкіндігі жоқ. Ал енді екі отбасының тұрмыстық кикілжіңіні бүтін Қазақстан халқы бойынша ұлттық мәселе қып тарқатқандар біздің еліміздің арасында ешқандай ұйытқы саламайды еш уақыт. Себебі біз бұрынғыдан баяғыдан араласып жатқан елміз. Біздер әр уақыт бірге боламыз. Бақыт қашан қайға барамыз дегенде татулыққа барамыз деген әр уақыт тату болайық. Ал енді біздің тату болуымыз осы біздер қарияларға, жастарға байланысты. Ылажы барша жаңа тұрмыстық болатын кикілжіңдер де ылажы барша біздер жақсы жағынды жоюымыз керек. Бір ауыз жақсы сөз жақсы. Жақсы сөзге жылан үйінден шығады деген. Біздер жақсы болсақ ел жақсы болады. Біздің жақсы жүргеніміз жас ұрпаққа өнеге болады. Құдай қаласа мұндай кикілжі бұдан кейін болады деп ойламаймын өзім. Бір тұрмыста болған қателігің арқасы осындай жағдай болып жатыр. Жаңағы барлық біздер бәріміз бір болып бәріміз кездестік. Қанша жиналыстар болды, бір бірімен кездестік. Құдай қаласа жаңағы кешегі арандатушылық мәселесін біз
Илажы барса жақсылық жағыны жойдық Құдай қаласа. Енді бұнда кикілжің вақиялар болмайды деп ойлаймын өзім. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен Шорнаққа келіп, жағдайды таразылаған облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев полиция құрамына қосымша күш қосуға уәде берген екен. Қала әкімі облыстың әкіміне ұсыныс хат берді, ПОП ашу. ПОП деген поселко, это участок полиции дейді. Отделение полиции дейді. Ол жерде ол мәселе шешілсе, бұл жерде 15-20 адамға дейін қызмет атқарады. Бұл Шорнақ 4 елді мекені 20 адам. Өзің несі бар, отделение болғаннан кейін болған қосымша ғимарат мәселесі шешу керек. Ғимараттан көреміз қазір. Ғимарат мәселесі шешілсе, оның тез арада оны осы ұзатпай, со ПОП ашу мәселесін қарастырамыз. Одан кейін қазір бізде 4 сақшы болған, яғни ақыл қоғам жұмысы арқылы. Осы ауылдың елді мекен тұрғындары, ақыл қоғамдары сақшы қызметі. Енді біз тағы қосымша 6 сақшысын береміз. 10 сақшы болады осы елді мекеннің тұрғындары. Осы оңды көбейтеміз. Енді ғимарат мәселесі бойынша ғимарат енді қоянды көрде қалжасынан түңілдейді. Мына 39-шы жылғы ғимарат екен. Осы әкімат осындай болып тұрғанда бұл бір қойма секілді нәрсе ғой. Енді ғимарат енді өте орынды. Ғимараттың уже несі өте ескі ғимарат. Бұған енді қазір жобалық сметалық құжаттары дайындалады биыл. Жер көлемі өте үлкен. 1,5 гектардай екен. Мына 1 гектар, мына 1/2 гектардай не аллея ашылған ғой. 1 гектардай жері бар. Бұл жерде мәселе болған, мына 1 гектардай жобалық сметалық құжаттар дайындалса, бұл жерге жаңа әкімшілік соғылады. Келешекте, келесі жыл ақша бөлінсе, келесі жыл, болмаса арғы жыл жаңа ғимарат соғылады. Болмаса бұл себебі мына ғимарат өте сәйкес келмейді, өте ескі. Енді ғимарат ұсынысып отыр, мына музей ашу жерге. Оны халықтың ұсынысып отыр, осы музей ашу мәселесі. Ол музей может ашылатын болса, мына ескі барақта тұр, оның 1/2 гектар жетеді ана жерде. Ескі ғимарат екі барақты алып тастап, жаңа әкімшілік соғамыз, мына жағы музей ретінде қалады. Бұны реставрация жасап, музей ашылады. Ана неге 1/2 гектар жаңа ғимарат соғамыз. Осы орталық болады онда. Мына жерде цон бар. Цонда да осы биыл аштық қой. Оның себебі осы жерде халық көп болғаннан кейін көбісі кентауға барады. Бүйтіп қараса қанша уақыт жоғалтады. Соның үшін біз мына цон аштық. Бұл жерде 107 қызмет көрсетеді. Бұл тек қана Шорнақ емес, жақын ортадағы ауыл округтер келеді. Майдантал, Жібек жолы, Бабай қорған осы жерге келеді. Ертең ПОП ашылса да осы қызмет сол Шорнақ емес, Еуші ауылы округінде қызмет атқарады. Тұрғындардың айтуынша топтық төбелеске қатысқан жастардың дені қолы бос жұмыссыздар. Жұмысы жоқтық, қарны тоқтық аздырар адам баласының кері. Кәсібі бар жігіттер оларды өз қатарына тартпақша. Қазірдің өзінде бірқатар жандарды ауылды абаттандыру мен сенбіліктерге шығаруда. Еріктілер жылында да арнайы жасақтар құрудың жайын қарастырып отыр. Сүндет, мына кешегі оқиғадан сіздер әсіресе жастар қандай ой түйдіңіздер? Алдағы уақытта осындай нәрсенің орын алмау үшін қандай әрекет жасап жатсыздар? Бірінші, ассаламу алейкум көпшілік қауым. Неғылдаймыз, мына ондай мәселеге барулардың себебі де осы жұмыссыздықтың болуы ма, балдардың көшеде жаңағындай болған себептер сондай шығар. Жалпы айтқанда біздер өзімізде осы Шорнақта туып өстік. Кішкентай кезімізден әкелеріміз, шешелеріміз бәрі осы Шорнақтан өсіп туылып, бірге өстік, бірге көшеде, бір көшеде барлығымыз тұрамыз. Жалпылама. Бұндай нәрселер болған емес біздерде. Осы күнге дейін бір-бірімізге жаман сөз, боғауыз сөз айтқан жайымыз жоқ. Бұдан кейін бұндай нәрселер қайталанбаса дейміз, не қылдыңыз бұл? Жасшылық болған шығар, бірақ енді екі адамның несі деп, шілебонда елгеннен шашудың керегі жоқ. Елдің тыныштығы барлығымызға да жақсы, бір-бірімізбен тату тәтті болсақ деген ниет біздікі, Құдай қаласа. Ал негізі ол төбелеске неше жастағы жігіттер араласқан? Барлығыда бойдақтар ма, жас жігіттер ма? Жалпылама бойдағы екенін білмедік енді. Нешелерден жігіттер бар? Үйленген жігіттер. Жас балдар ғой жалпы. Жас балдар. Ал енді сол жастармен қазір қандай жұмыстар жасалып жатыр? Әкімдік тарапынан болсын, осы ауылдың сол учаскелік инспектор тарапынан болсын. Жалпы түсіндіру нәрселер жүріп жатыр жалпы. Осындай нәрселер тоқтатылуына себебі неде екендері барлығы анықталып жатыр. Бізде қазір жалпы ондай шілем мына таратылып жатқандағыдай жағдай емес. Екі адамның кінәсі деп барлық адам мындай өшіктірудің керегі жоқ деп ойлаймын өз басым.
Қазір кезде Шорнақ ауылдық округінде 2137 отбасы өмір сүруде. 10 ұлт өкілдері тұрады. 37 сауда орны мен 101 шаруа қожалығы бар. Еңбекке жарамды жастағылар 6235 болса, 940 мектеп әкімдік балабақшада қызмет етеді. 904 адам өзін-өзі жұмыспен қамтыған. Сонда 4491 адам ешқайда жұмыс істемейді. Ендігі жерде биліктегілердің осы бас қатыратын тақырыбы болып отыр. Бізде ауыл шаруашылығымен айналысатын 101 жеке шаруа қожалықтары бар, 9 ірілген шаруа қожалығы бар. Олардың да сезонды жұмыстар істегенде, ол кісілер өздерінің қарамағында сушыларын алады, мақта терімінің кезінде терімшілерін алады. Сонымен өз бетімен қамтылғандар солай жұмыстарын өздерін өздері жұмыспен қамтып күн көрісін ұлғайтуда. Қазір енді халықтың, мына тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін, мына түнгі мезгілде бейсауат жүрмеу үшін сіздерде арнайы бейне камералар орнатылған ба жалпы? Қай жерде орнатылған? Бейне камералар мынау қаладан келетін батыс Европа, батыс Қытай жол бойында, мынау Аша елді мекенінде мектептің қызы Айтжан мектебінің тұсында орналасқан орталыққа кіреберісте және мынау учаскелік инспекторлардың алдына 7 камера орнатылған. Қазіргі таңда бірді жарыма стиметр өткенде жөндетуге бергенбіз, бірақ құрылғаның ішіндегі бір табылмайтын нелермен бірді жарыма стиметр ғандары бар. Ал енді қазір осы карантинді жағдайға байланысты сағат нешеге дейін жұмыс істеп отыр? Мысалы, кеше ғана сол оқиға болған жердегі дәмхана, болмаса жаңа Мұрат кафесі, Кена деген ойынханалар жұмыс істеп тұрды. Бізде учаскелік инспекторымыз өзі екеу. Біреуі демалыстан келген екен, екінші демалысқа кетті. Сол бір инспектор үлгер алмай қалған, өзінде қазірге карантин мерзімінде таңғы 10-нан сауда нүктелері кешкі 9-ға дейін істеу керек тұғын, демалыс күндері кешкі 6-ға дейін. Бірақ сол күні сондай оқиғалар орын алғаны жаңағы біздің учаскелік инспектордың жетіспеушілігінен болып тұр. Бұрын Түркістан қаласына қараған кезімізде бізде 4 инспектор болатын учаскелік. Бір жасөспірімдерге қарайтын инспектор болатын. Қазіргі таңда мына қаржы тапшылығына байланысты екеу, қазірге біреу болып енді мүмкіншілік кем болып тұр. Біз енді жоғары жақтан өткенде қатпен сұрап Кентау қаласының ішкі істер бөліміне шыққанбыз. Енді шешіп қалар. Сонда ұсыныспен шыққанда қанша адам жарақтандырылу керек, қалай болу керек, жаңа анау қос мезгіл деп айтып жатырсыз, жаңа Аша деп жатырсыз, осылардың барлығында бір-бір полиция бекеттері болу керек шығар? Жоқ, полиция бекеттері болудың қажеті жоқ, бірақ осы бізде учаскелік бөлім тұр ғой, учаскелік полиция бөлімі. Осы жерде үш елді мекенде үшеуі болса, мына халықтың қауіпсіздігін сақтауға дұрыс болар еді деп ойлаймын енді. Жүдә болмаған жағдайда үшеуінде үшеу деп сұрағанбыз. Мына кейбір ірі шаруашылықтар өздерінде жасақшылар ұстайды, атты амундар ұстайды. Осындай жасау бізде мына карантинге байланысты бізде өткенде бір жылдың басындағы оқушылардың арасында болған қақтығыстардан кейін сол кездерде сарбаздарымыздың бәрін шығарып мектеп мұғалімдерінен ұйымдастырдық, шаруа қожалықтарынан ұйымдастырдық, күнделікті кезекшілік болған. Енді мына карантинге байланысты соншалықты көп ондай тыныш болғаннан кейін енді қауіпсіздікті осы жол шындығын айтқанда сақтай алмай қалдық. Мына кешегі оқиғадан кейін енді қандай ой түйдіңіздер? Қандай шара қолданасыздар алдағы уақытта осындай қауіпсіздік талаптарын орындау үшін? Енді біз облыс әкімдігінен де барлығы ауылымыздың осы жағдайын бәрін көріп кетті. Қала әкімінің өзі де болды осы жерде, облыс әкімінің өзі де болды. Орынбасарлары болып кетіп жатыр. Осы кісілер енді ауылдың жағдайын көрді ғой, үлкен елді мекен екенін. Енді шара қолданады деп ойлаймын. Біздің қауіпсіздігімізге енді бізге кемінде үш учаскелік инспектор керек. Қазіргі таңда жұмыссыздық мәселесі Шорнақта ғана емес, барлық ауылдық жерлерде бар. Оның сыртында COVID-19 індетіне байланысты карантиндік амалдар да жығылған үстіне жұдырық болып отыр. Несиесін дер кезінде жаба алмаған жұртшылық өкілдері ашулы. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.